Бәріңе сәлем, достар, қалдарың қалай? Сіздермен бүгін мен, Шейди, және менің қасымда кім? Йоу! Мен Аю, барлықтарыңа Иә, сәлем, достар. Сендермен бірге. Өздерің превьюден көріп тұрғандай, бүгін видеода біз дейтін, достар, бір блок ойнайтын боламыз. Яғни өздерің көріп тұрған осы бір ақ блок, достар, осы блоктың бір блокта, яғни біз дейтін супергеройлар болып, яғни осы жерде выживать етіп көретін боламыз. Яғни қандай супергерой дейтін болсаңдар, мен мысалға мынандай өрмекші адам болатын боламын. Вот, қараңдар. Вау, мынау, ойбай, сен қызыл Халксың ба, не? Сен жасыл Халк емессің ба, Иә. иә? Мына қандай? Ұшшы, ұшып кетші, ұшып кетші, төбеге ұшып кетші, төбеге ұшып кетші кән. Төбеге ма? Мынаны Опа, қараңдар, міне. көрінер ме мынаның ұшатын? Қараңдаршы, е, машқа, одан да тез ұшатын бар еді ғой сенде, F па бірдеңе бассаң. Айбы, былай. Ай, ей, жас жіберген ақымақ. Ой, Е, ақымақ. Сен ғой енді. Е, мана ақымақ. Мен былайынан F ұшып кете деп аламын, бірдеңе көрінер деп ма? айтқан. Вот, қараңыздар, мен дейтін осылайынан ұшып кете аламын, то есть ұша аламын дегенде, то есть мен өрмелей аламын, достар. Ема. Достар, қазір біз осы бір блокта біз выживать ететін боламыз, достар. Сендерге бүгін видео қызық болатын болса, сразу лайктарыңды басып кетіңдер. Жүрсе, көріңдер, мына жерде өте көп блоктар, осылар қазір барлығын, осылар барлығы негізі бір блок есептеледі, достар, яғни астын қарай қысатын боламыз. Все, онда біз бастайтын боламыз, сен мынаның ішінде. О. Мама, ей, ей, ұста. Е, мама, сен қазып бастай берші. Ана не? Қазып бастай берген мынаның ішінде. Так, оп. Сандық, иә, соны сындырып та да. Не бар екен ішінде? Оның ішінде кілең. Оп. Куда? Все, давай, давай, кет, кет. А, давай, давай, сындыр, сындыр, сындыр. Сен, сен, сындырасың сен. Давай, давай, давай. Давай, давай. О, сандық. Е, ішінде Ой. Ішінде дым жоқ па мынаның? Короче, нелер ғана шықты? Не? А, ағаш тал, егетін талдар ше. Я, все, все, беріп қой, беріп қой, беріп қой маған. Керек қой. Так, так. Оп, оп. Так. Сундук қайда? Сундук. Сундуктың ішінен не шығады еді, не негізі? А, міне. Ә, заттар шыға береді Е, ғой. мына қарасай. Кән. Сен алшы, сен жапшы, жапшы, жапшы сен. Мен көрейін. А. Е, ма, ішінде су бар екен мына жақта, иә. Так, достар. Все, онда біз дейтін онда қайра бүйтеміз. Тоқта, сындырма, сындырма. А, жоқ, сындыра бер, сындыра берші. А, Ей! Е, ма, мынау сіз, достар. Ё-моё, мынау сіз шошып кеткенсіз ғой. Е, кәдімгідей не болып жүр қой, ана кинодағыдай ше. Е, ма. Е, Ой, ма, мынау ей, өлем қазір. Е, ма, мынау сіз. А, өлдім мен. Достар, өздерің көріп тұрғандай, Өлген емес. Е, мен, а, мен өлмей, а, е, ма, все, енді өлдім қазір. А, жоқ, әлі өлгім жоқ. Все, өлдім мен. Так. Все, мен өліп қалдым, достар, қайтадан ана өзіміз үстімізге киіп алатын боламыз. Так, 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 все, все. Так, все, әрі қарай қаза бер. Так, ей, ей, мына, ей, мына, жай емес. Так, былай, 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 біз қалай, ей, мен шатасып кетіп жатырмын. Е, ма, анау ұстау қиын. Е, ма, басқару қиын мынаны. Ей, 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 ұста, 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 ұста. Құдайым ау, о. Е, ма, Человек паук деген күшті сияқты, достар, яғни сразу ұсталып аласың деген сияқты. Сенде заттар бар ма? Ей, жарып тастама, болды, бітіп қалады қазір бір блок дейтін. Жарып тастап бермесе. Да, шығайын, шығайын. Әрине, келдің ғой, не өлмекші адам, дым. Дым Жарма, созылып жарма, жоқ жарма, қой. мен жармашы, мен жармашы, жармашы, қашшы, қашшы. Болды, әрі қарай жүрейік, тоқта. Все, да. Все, болды, Мына сен. қарасай, менде железный руда бар. Қойшы, берші кән. Жер үлкейтейік, Бермеймін. болды. Осы жерде жер үлкейтіп тастайық бірінші дейтін. Достар, біз бірінші енді ананы ана жақта сәл сосын. Е, оны мен, оны мен, оны мен істемеші, оны мен істемеші, оны мен істемеші. Андай Ой, дубпен. Е, бағана дуб жоқ қой енді менде. сындырып тастаған. Қой, ей, вообще ағаш жоқ па не сенде? Мама. Бәсе, бар ғой. Хоп. Е, мынау межет етіп тұр маған дейтін, мынау бар ғой, не бар дейтін. А, Е, бар. сен ғой енді. А, все, кетіп қалды ғой. Кетіп қалды, кетіп қалды. Так, мына нормально, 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 үлкейте берейік. Қазір, достар, біз дейтін ағаш егетін боламыз, яғни ол өсетін болады, өздерің білетін нәрсе, бұрынғыдай бір блоктың схемасымен ойнайтын боламыз. Так, мына жерге қоямыз, мына жерге қоямыз. Сенде не ағаштардың несі жоқ па егетін ше? Білесің ба ағаш? Бар. Берші, мына егіп тасташы мыналарға. Мыналарға, мыналарға. Так, бізге мынаны, бізге көрінер болса, біз, а, жоқ, бізге керек екен. Ағаш бар ма сенде? Бере қойшы, ағаш болса. Әшейін дос Жоқ, болатын ағаш жоқ менде. Қой, ей. Иә. Е, ма, потолок. Бізге Енді мынаны астын, сындыршы, астын. мынаны сындыршы, мынаны сындыршы, мынаны сындыршы, сындыршы мынаны. Халық ана сындырсай. Мынаны, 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 Қайсыны, мынаны. мынаны ма? А. Е, болды, болды, әрі қарай өзім, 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 әрі қарай. Әрі қарай өзім. Қаш, байқа. Ма, ма. Кән, берші, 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 берші. Біз қазір бірінші сұрақ, қазір не істеуіміз қажет? Сенде лава, пава дегендер жоқ па, шықпады ма? Бар. Бәсе, берсей соларды. Так. Қазір. Так, бүйтеміз. Так, мынаның ішіне біз не істейтін боламыз? Так, бізге бірінші дейтін, өзің білетін кирка қажет бізге қазір. Ойбай, керінші істеп тастаппын ғой мен вообще. Бүйтеміз да. Ей! Не болды, құлап қалдым ба? Так. Хоп. Бүйтеміз. И 12 блок болды. Біз бұны 10 аламыз да. Мына жерді үлкейтеміз, полный үлкейту керек бізге. Көрдің ба, бүйтіп ше? Төп, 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 төп. Яғни достар, Заттарын ішіне қоя беремін, ала бер өзің. Давай, давай, давай. Ема, бізде сиыр аналар бар ма не? Бізде не? Ема. Не істеп тастағансың не? Айба, бізде көп зат бар ғой кәдімгідей. Мына не жарып отырсың не? Байға. Бітіп қалды анау. Тоқта, так. Бітіп қалды? Бітіп қалады. Так. Байқа деп Е, отырмын. мынау. А, бәсе. Не болды? Так. Қалай болып кетті? Так, достар, қазір біз мынаны былай сындыратын боламыз. Бізге қазір генератор не керек? Андай не шығаратын еді? Не шығаратын еді? Ұмытып қалдым. Не ғой, булыжник. А, булыжник шығаратын генератор жасайтын боламыз, достар. Оны жасауды білесің ба сен? Мен вообще білмеймін. Ірітіп бірдеңе. А, ё-моё! Е, не істедің? Е, ма! Е, мына нелер қиын ғой, е. Не, халықтікі ма? Басылып кетіп жатыр ма? Е. Осы өзен көргенде, яғни халық бұл өте қиын, мен өлмей жатырмын ғой, ё-моё, супергерой болсаң өлмейсің, жерде өйстіп жатасың. Тақ, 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 қиын вообще. Так, возродить дейміз. Мен өлемін қазір. А, мынау несі? Ешек бас. Ей! Мә, мына тағы өлмеймін ғой. А, ешек бас. Так. Дейміз, а? Өлеміз, екі боламыз. И возродить дейміз. Все, өлген жоқпын. Так, тоқта тұр, сен басып тастай берме. Так, біз выживать етейік, достар, все болды. Үстіндегі бір не шешіп тастай? Үстіндегі не халықтың несін? Қарасай, қарасай, қарасай. Ей, сен мен кішкене оқымаған сияқтысың. А, ойбай, ойбай, түсінбей қалдым ғой. Иә, иә, дұрыс, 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 дұрыс. Е, не ұрасың? Қорқақ. Все, әрі қарай выживать етейік. Достар, өздерің аюдың жаңа арнасына тіркеліп кетіңдер, если достар, яғни Сол ғой, о. Иә. Достар, біз дейтін кім бірінші 10 миллион подписчик жетеді, соған 200 теңге береміз да, қот. Не айтып кеттің десе. Жарысып жатыр. 10 миллион іс? 10 миллион подписчик жетсек, екеуміз кім ұтады, сол Ой, сен. 200 теңге алады. Е, бай жарып тастайсың қазір. Қаш. Жармаймын, жармаймын. Қайсысын сындырып жатсың? Болды, қаш. Так, мынаны аламыз. Мынаны сындыршы, мына жерде сындыршы, сындыршы мынаны. Еще, еще. Қайсы, қайсы, мынау ма? Доскиді. Мама, мен өлейін дедім ғой. Е, неге өйстіп тұр, мен ұрған сайын жарып жіберді. Ұрған сайын дегенде сындырсам болды. Дұрыс қой. Халық опасный екен, ә? Күші көп қой халықтың. Е, мынау не қуып кеткен? А, бәсе. А, мынаның астынан бізге блок керек. Сыпсым ба? Бізге мынаның астынан блок керек екен. Қалай мен түсінуім бойынша. Так, онда біз бүйтеміз, мынаның асырасын түсіп кетеміз. Ей, өртеніп жатсың. Бүйтеміз, все, болды. Менің ойымша барлығы проблема шешілді бізде. Да, енді алып көрейік ал. О. Болды, вот, достар, бізде генератор шықты, яғни бізде генератор пайда болды бізде. Секірмесін. Ой, е? Иә. Мына бір ана өртеніп кетіп жатқаныншы. Так. Өрмекшінің выживать еткен бірінші рет көріп тұрмын. Вот, демек, достар, сендерге қызық болса, сразу комментарий жазып кетіңдер, және де кім болып выживать етейік, яғни бір блокта сендер сразу комментарий жазып кетіңдер. Біз сендердің айтқандарыңда көніп, яғни сендерге выживать етіп көрсететін боламыз. Яғни, мынау өртеніп жатыр мына жақ, ё-моё. Так, бізде үш ақ бложик бар. Негізі мына лавада өртеніп кетеді екен, негізі өртенбеу керек, достар, бізге өртенсе ол жаман. Какай, ойбай. Какай, ойбай деген қалай кетті? Так, былай. Так, ойбай. Ей, шақ бас! Әлі істедің ғой, ә? М? Мәссә. Ей! Ох! Шиго. Қытас, давай бір блокты қырыламыз да, қытасың. Лука, бычың жарамыз. Төбеден шығасың кезде. Ұшты жібере саламын, ойлайсың ба? Проблема емес қой маған дейтін. Мындай че. Мама, құтқар мені, мынаусы несі? У. Өлем. Ма, ей. Тоқта. Мен шатасып кеттім. Мама, құтқар. Блин, өліп қалдым. Ладно. Так, достар, көреміз кім Халк жеңе ма, или яғни біздің Человек-паук жеңе ма. Қақтасын дегенде жүрмін ғой міне. Артында. Ма, сен саған дым етпедім ма, не? Саған дым болмады ма? Қойш, түсіп кеттің ғой сен? Түскен жоқпын, отырмын ғой. Қойш. Не түсіп бара жатқан? Мен де түсіп кеттім. Ма, өліп жатырмын мен вообще. Мама, мен. А, все, өлген жоқ. Ма, мында не болып кетті, достар? Вообще қиын ғой, ема, Человек Халк болған. Как көреміз, достар. Бізге тағы да выживать ету керек. Иә, Человек-паук пен Халк болған жақ қиын. Ема, ема, сен ше шанс беріп жатқан жоқсың ғой, білесің бе? Давай, давай, кешір. Давай, давай, ка. Қазір өліп алайын. Так, қазір іздейміз. Тарт тіліңді. Та. Мынаусы несе? Мынау болмайды ғой, не мынау? Достар, мен білемін, кішкентай жерде по идее енді по-любому халық өтіп кететін сияқты бір блокты, өйткені ол бір-ақ блок қой ол дейтін, дым істей алмаймын мен дейтін. Просто осы жерде болды, мен күшім жетпейді, мысалы Человек-пауктың күші жетпейді. Давай, мен Человек-паук көрейінші. Давай ма? Мхм. Берсей маған. Мә. Ма. Давай. Мә. Мына тұрасыңдар да сұрап, бүйтесіңдер. Бүйтесіңдер болды ғой, мысалға ше. Өліп қалдым ба, ұшпадым ба или? Ей, мынау. Өлмейді ғой, киімді шешіп қайтадан киюің керек. Сол кезде өледі. Ой, өлмеймін ғой. Телепорт жасаған несе? Ема, мынандай, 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 мынандайсы несе? Қақта жүрсің не? Ема, ұшып жүрген несі? Ұшып жүрген несе? Ишак бас. Ұшыған несі? Ұшпадың ба не сен? Жоқ. Ой, ей. Мынау қалай секіртемін мынаны мен? Мынау, мынау өлімтік екен ғой вообще, Не ол? Халк айтамын да. Сен не істеп жүрсің вообще білмеймін. Тыпырсыз қақылып жүрсің. Өліп жатыр ғой мен. Так. Так. Мә, ана жерде мүмкін емес екен вообще. Так, қалай мен түсінуім бойынша. Қақтасың? Жүрмін ғой. Все. Ей, ма! Мынау не, е? Ма, база жоқ. Айттың бірақ. Мынау дейтін достар страшно төбелеседі мынау Человек-паук дейтін, білмеймін, мынау бүкіл үйрен Человек-паук қой негізі дейтін, бұрын Человек-паук не істеген, бізде Человек-паук жүреді, мен білмеймін, бұны шайт етпеймін деп ақталып кетсең, ә? Так, достар, айбы, мынаусы не жақпас, мана. Достар, мынау слишком опасный, яғни өлмекші адам болса, ойбай. Қақта жүр ол вообще, мен түсініп жатқан жоқпын, ей, мынаусы несі? Ту, мынаны ұшып кетіп, ема! Ема! Мынаусы несі? Оны ұшып жүр ғой кәдімгідей, ема, рахаттанып, қараңдаршы, ема! Вообще мен түсіп кетіп жатыр едім, қайта-қайта бағанадан бері ше, өзіммен өзім. Ма, сен ұшып жүріп жатсың ба? Сен ұшып жүріп жатқан мен, ә? Жоқ, ей. Қойшы, кім ол? Бәрі, нем жетпей қалды. Құлап кеттің, ә? Мынау өрмекші бір жаман жері несі жетпей қалады. Жіпі ма? Жіпін шығармай қалады сияқты ғой, вообще дейтін. Мына халық дым істемейді, достар. Жер болмаса, мына халық дым істемейді екен, прикинь. Түк істемейді ғой, ева. Алысқа ше. Қақтасың сен. Тек осыны ғана істейді болды ма? Мынаны қара, болды. Осы ғана істейді. Маме, миым ашып кеткен. Сен андай не берген кезде ше, ұшырып жіберген кезде, мен емді, короче, аудинамды істей алмай қалады екенмін ғой. Уже мен киімім жыртылып жатыр, жыртылып жатыр. Бәсе, бәсе, бәсе. Зеден қарадым. Аңғара. Еба. Еба, дау. Еба, ишекпіз. Вот. Evet, өле салайық. Кім бірінші өледі, давай көрейік. Кімнің несі костюмі сынып ше. Давай, давай. Ема! Не істедің? Адам айналып кеткен ғой, бәлі. Экстаз. Кіні басып ұшып жіберем бе деп ойлап едім ғой, сөйтіп экстаз жіберіппін ғой. Бәлі, қарап тұрғаншы. Мен айнала алмаймын ба, неме қайттан, ема бармағыңа дейін саған. Айнала аласың ғой? Прикинь, ауада айнала алмаймын. Мүмкін емес. Ей! Түсіп кеттің бе? Иә. Айырым. Шыққан кезде айырым. Қысасын? Қалай жүр анау? Так, так, не істей керек мынау? Қиын басқару, ева. Мам, өлтіріп кеткім келді ғой сонда да, иә? Кесем, сен өлтіріп кетейін деп. Давай, да. Мама, істемей қалған несі, ё-моё. Мынаусы несі? Ё! Тағы адам айналып кетіпті ғой, ё. Ё, маған қиын болып жатыр вообще. Қайта-қайта адам айналып кетіп жатыр, миксті басып қойып жатырмын, яғни аны ұшырып жіберудің орнына. Болды бәсе. Мынау. Ош. Тупой ма? Өлмедің ба не сен? Ей, ей. Ал қалды атып отырсың ананы. Мен саған. Қанша нең қалды костюміңнің? Мынау жын деген ғой таза. Ой, мынау. Ес, бияғаныз. Мынау істемей қалады ғой, ё-моё. Құлап кеттің бе? Иә, ана вообще басқара алмай жатырмын. Бәсе. Қиын ғой. Иә. Ойбай, мен де құлап кеткенім қалай кетті? Достар, өздерің көргендей бүгінгі видеода, достар, яғни Халк пен, яғни ей, чего? Короче, өздерің көргендей бүгінгі видеода біз дейтін Халк және де кім? Кім еді мынау? Ал. Кім еді? Е, мынаусы несі? Өрмекші адам мен Халк болып, достар, яғни супергеройлармен біз дейтін бір блокта өмір сүріп көрген болатынбыз. Яғни Халк пен супергерой болып, достар, ойнайтын болсаң да, лучше ойнамай ақ қойыңдар, достар, бір блокта. Достар, бүгінгі видео сендерге қызық болды деген ойдамыз, достар. Ал бізге қызық болды. Сендермен болған бүгін мен Шей және мен қасымда кім? Мен Стронг. Өрмекші адам. Е, сен қалай ұшып жатсың, мә, мал. Е, достар, сен қалай өліп қалатсың? Басты ұмытпаңыздар. Білмеймін, өліп қалып өзімен өзі. Халк болып па? Е, шын айтамын. Несі бітіп қалған ғой, өлейін деп тұр ғой, соған ғой. Ебать, менікі де бітті ғой. Ойш, бәсе.